құқық қорғау органдары жарты жыл бойы атқарған жұмыстарының қорытындысын шығарды. Ведомство қылмыстың төмендеуі, өткізіліп жатқан профилактикалық іс-шаралар және құқық қорғау органдары қабылдаған жаңа заңнамалар туралы баяндады. Толығырақ алдағы сюжетте. Қазақстанның ішкі істер министрінің тапсырмасына сәйкес 2021 жыл құқық бұзушылықтардың алдын алу және қадамды қолжетімділікті қамтамасыз ету жылы болып жарияланды. Осыған байланысты Ертіс өңірінің полиция департаменті облыстағы криминогендік жағдайды тұрақтандыруға бар күштерін салды. Осы жылдың басынан бастап бірнеше бағыт бойынша жұмыстар жүргізілді. В результате проводимой работы по итогам 6 месяцев у нас снижена преступность на 2,3%, в том числе убийство на 8,3%, краж на 21,3%, в разрезе структуры краж снижена кражи сотовых телефонов, кражи скота, квартирные кражи. Грабежей снижение на 25%, хулиганство на 53,8%. Состояние опьянения преступность у нас снижено на 9,2%, а также несовершеннолетними на 56,5%. Сонымен қатар соңғы кезде өңірдегі жол-көлік оқиғаларының көптеп орын алуына қарамастан құқық қорғау органдарының қызметкерлері жол-көлік оқиғасы көрсеткіші төмендегенін айтады. Снижено и количество дорожно-транспортных происшествий на 4,7%, в том числе погибших на 7,1%, а также пострадавших в них на 5,9 человек. Но основными причинами, как я ранее уже говорил, это низкая дисциплина водителей. Об этом и говорит, что именно с водителей между автомашинами у нас идет на сегодняшний день дорожно-транспортное происшествие. Бүгінгі күнге дейін полиция қызметкерлері автожолдарда 580-нен астам тексеру жұмыстарын жүргізді. Тексеріс барысында 1718 ақау анықталды. 97 лауазымды және заңды тұлғалар жауапкершілікке тартылды. Оларға жалпы сомасы 2 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Сондай-ақ биыл сәуір айында департамент жанында киберқылмыспен күрес бөлімі ашылды. Іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында 95 алаяқ ұсталды. Жалпы 400-ден астам құқық бұзған 3 қылмыстық топ қызметінің жолы кесілді. В 2004-м такие экспертизы, например, может быть, не применялись, которые уже применялись в 2019-м, 2020-м, 2021-м году. В принципе, на раскрытие преступлений уже в 2020 году мы начали уже конкретно подходить. Я связываю это с экспертизами. Айта кетейік, ақпан айынан бастап өңірде 102 мобильді қосымшасы іске қосылды. Сонымен қатар полицейлер қоғамдық орындарда, саябақтарда және сауда орталықтарында шұғыл шақыру түймелерін орнатуды жоспарлап отыр. Асембек Мурза, Александр Логвин, Ертіс Ақпарат.